полного стопроцентного возвращения к старой системе не будет. Бүгін КФУ-да 50 мың студент білім ала. Пандемияға қадар олар күндізгі бөлікте яйса шеттен тұрып қана оқыса, соңырақ онлайн оқыту кіртілді. Шундай қатынаш формат олға табада соқланашақ. Университет полностью сегодня оцифровывается. Университетта бүгін көп нәрсе цифрлаштырыла. Пандемия уақытында кіртілген шеклеулер идара ету системасын тағында оптимальләштіріп болуын көрсетті. Бұлар барысы да цифрлы технологиялар хисабына ішлене. Ишрашуда түрлі сұраулар яңырады. Әйтик, законсыз митингларда тұтқарланушылар орасында 37 кіші КФУ студенті болған. Оларыны онда болуына хықуқи бәйені суд берерге тиеш, дейді Ильшат Ғафуров. Әлігі оларыны университеттан қуу турында сөз бармай. Яшар несанкционированный митинг Ларгачакаш, без недоработка, шмара, без ковраков, без университет Куляминде, студент Ларбрана Шарашипа, или у Ларгакирак Нинди Узибезде, мероприятия Ларкубра Куткерга, Нинди Услуилар создавать итерге. КФУ туған тілдер һәм халықлар бірдәмлігі йылын республика мәктәпләре белән тығыз хезмәттәшлектә үткәрергә ниәтли. Бүген монда 800 студент татар телендә белем ала. Олар булачақ физика, химия, математика уқытушылары. Оларны мәғариф министрлығы биргән дәүләт заказы буенча ҡабул итәләр. Йылына 120-150 кеше. Безнең университетта барлығы 800 кешегә якын. Біз әзірлейбіз оқытушыларын, ну, филология оқытушылары да, татар тілі оқытушыларын, аны федеральный бюджет хақында оқытабыз. Ел ахырына КФУ өз технопаркын ашырға тілей. Университет обсерваториясы ЮНЕСКО исемлігіне кіру үшін дағы уақыла. Ишат Ғафуров шылай Кыниту Кайының университет білен бірләшу бірләшмәу турындағы имеш-мемешлерге да ошықлық кіртті. Кайда хазір яңа ректор сайларға жиыналар. Никакого кураторства, никакого присоединения. Ни у кого даже в мыслях есть и не предполагается. Кайда жетекшілік ол ұшыну, КФУ білен фәнни хызметтешікні тоғында нығытырға мүмкін деп саны ректор. Алия Хайрединова, Данил Филатов, Яңағы Сыр каналы. Күтілмеген кунак күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келім жетті. Хәзір бұл фильмнің барлық серияларын тайынлы рус сайтында қорап болады.